Сәлем, достар! Менің есімім Ақмарал Тасболатова. Мен сіздерге бүгін Биэпик компаниясындағы жалпы өнімді үлкен пакетке қалай жіберуге болады, қандай тиімді жолдар бар және де қалай пайда көруге болады, осы жөнінде сіздерге есептеп, түсіндіріп айтып кетсем деп отырмын. Мінекей, Биэпик компаниясында үлкен пакетке, выгодный пакетке жіберу үшін бізде Биэпик компаниясында үш выгодный пакет бар, яғни жұмыс жасайтын. Ол үшінші, төртінші, бесінші пакеттер. Үшінші пакет 70 LF 8 беріледі, төртінші пакетте 60 капсула акселер және де бесінші пакет, комбинированный пакет, 30 LF 60 акселер беріледі, яғни оның ішінде 30 ақ, 30 фиолетовый болады. Бағасы 90 доллар. Төртінші пакет 100 доллар, қалғаны 90 доллар. Жеткізу құны әрқайсысына 13 доллар, бэк офис 20 доллар. Барлығы 123, төртінші пакет 133, бесінші пакет 123 доллар. Бэк офис дегеніміз ол бізде компания тіркелген кезде ғана ұсталынатын сумма, ол бір ақ рет төленеді. Енді қараңыз, сіз 123, 133, 123 долларды бір, мысалы, бөлек бөлек заказ жіберетін болсаңыз, әрқайсысын қосқанда 379 доллар сумма құясыз. Ол 132 мың теңге, 348 доллармен есептегенде. Ал егер де сіз, мысалы, өзіңізді тіркеп, өзіңіздің копияңызды астыңыздан тіркеп, соған үш пакетті біріктіріп жіберетін болсаңыз, онда сіз ұтасыз. Неге? Міне, ары қарай сізге айтамын. 90 доллар, міне, үшінші пакетті қосайық. 90 доллар, 100 доллар, 90 доллар қосамыз және де жеткізу құны әрқайсысына 13 доллардан төлемейміз. Біз бір адамға жіберетін болсақ, тек қана үлкен пакетке 18 ақ доллар төлейміз және де 20 доллар бэк офиске бір ақ рет, 60 доллар емес, 20 ақ доллар төлейміз. Сонда есептегенде 318 доллар болып тұр. Ол бізде теңгемен 111 мың теңгеге шығып тұр қазіргі уақытта. Енді қараңыз, 379-дан 318 долларды алып тастағанда, 61 доллар сіз ұтып отырсыз, яғни 21 мың 300 теңге. Енді бізде сіз, мысалы, өзіңіздің жаңа копияңызға, өзіңізге заказды бірінші жібермейсіз, өзіңіз тегін тіркелесіз. Астыңыздан жаңа өзіңіздің копияңызды тіркеп, соған, міне, үш пакетті жібересіз. Мына үш пакетті 318 доллар болады. Ол 318 долларды құясыз және сізге компания моментально 112,5 доллар төлейді. Неге? Себебі бізде компанияда осы үш пакетке бізге бірінші табыс көзі ол 37,5 доллар компания сізге төлейді астыңыздан, яғни бір адам шақыратын болсаңыз, компания сізге осы соманы төлейді. Оны үшке көбейткенде, яғни үш пакет көбейткенде, 112,5 доллар сізге компания, міне, моментально қайтарып беріп отыр. Ол теңгемен 39 мың теңге. Енді қараңыз, 111 мың теңгені 39 мыңнан алып тастағанда, сізде бар жоғы 72 мың теңге құйған болып есептеліп отырсыз. Ол бізге 280 капсулаға, міне, мына жерде 70 және 120 және 90 капсуланы қосқанда, бізде 280 капсула. Енді қараңыз, сіз, мысалы, мынаған 318 доллар құйып, заказ жібердіңіз, сізге компания 112,5 доллар төледі. Осыған ар жағына 10 доллар қосып, тағы да өзіңізге мына бір пакеттің біреуін заказ берсеңіз болады. Яғни, мысалы, үшінші пакетті берсеңіз, тағы да 70 капсула қосасыз, барлығы 350 капсула болады. Сонда сізде 350, жаңа 3000 теңге, 3,5 мың теңге қосып жібересіз. Округленный 115 мың теңге деп есептейік. Оны 350 капсулаға бөлгенде, сізде капсуласы 330 теңгеден түседі. Өте выгодно, көрдіңіз ба? Ол 350 капсуланы сіз партнерский ценасымен, яғни 600 теңгеден сататын болсаңыз, сізге компания 200, 600 теңгеден сататын болсаңыз, сіздің табысыңыз 210 мың теңге болады. Яғни 210 мың теңгені сіз жаңа компанияға құйған ақшаңыздан алып тастайтын болсаңыз, таза сіздің табысыңыз 95 мың теңге болады екен. Міне, мен өзім осы әдісті қолданып, өзім жіберіп, өз табысымды көрдім. Сіздер де осы жаңа нені, осы әдісті қолданып, осы выгодный пакетті большой пакетке жіберіп, сіздер де өз табыстарыңызды көре аласыздар. Мінекей, осы өздеріңізге пайдалы болса, онда лайк басып, менің каналыма жазылуды ұмытпаңыздар. Сау болыңыздар, келесі видеода кездескенше!